Саламатсыздар ма балалар? Менің сабағыма қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақ өте қызық. Бүгінгі сабақта әдебиеттік оқу 4-ші сынып 89-шы сабақ. Бейбіт өмір тамаша. Бірінші әңгімеле. Суретке қарап жер бетіндегі бейбіт өмір туралы әңгімелеңдер. Олай болса суретке қарап әңгіме жазамыз. Туған өлкеміз, еліміз бейбіт. Біз бейбіт елде өмір сүреміз. Сондықтан елімізді, жерімізді қадірлейік, тату болайық. Елімізге, жерімізге тек қана мейірім сыйлай білейік. Еліміз аман болсын. Тыңда. Екінші, Ақ көгершіннің әнін жазған Баймұхамбетов әнін тыңдап қосыла шырқаңдар. Оразақын Асқар 1935 жылы туып, 2019 жылы қайтыс болған. Ақын Қытайдың Шығыс Түркістан өлкесі Іле аймағы Мүкей Қаратас жерінде дүниеге келген. Ақынның балаларға арнап жазған «Бала болғым келеді», «Рәміздерім», «Қазақпын», «Қорға қазақ тіліңді» және басқа да өлеңдері бар. Түсініп оқы. Жұлдыз тойы. Юрий ашып қарышты, аймен адам танысты. Мен ұшамын бетке алып, есек қырған Марсты. Шолпан, Уран, Сатурн іздеп келе жатырмын. Меркурий, Нептун, Плутон қарсы алатын батырмын. Табылар бір тіршілік, көреміз деп құлшынып. Сыйға тартам жоқ болса, егіп өзім гүл шыбық. Ғарыш қару қоймаға, айналар деп ойлама. Соғыс емес жұлдызда, болады тек той ғана. Үшінші, талда. Табылар бір тіршілік деген кейіпкердің арманын түсіндіріп беріңдер. Төртінші, ақынның басқа ғаламшарға бару туралы арманы орындалуы мүмкін бе? Табылар бір тіршілік деген ақынның басқа да ғаламшарда тіршілік болса деген арманы. Ақынның басқа ғаламшарға бару арманы орындалуы мүмкін. Анықта. Бесінші, мына заттар ақын үшін ненің белгісі? Бұл дегеніміз бейбіт өмірдің белгісі. Қорытындыла. Сегізінші, өлеңдегі негізгі ой қай шумақта айтылған, оқып бер. Табылар бір тіршілік, көреміз деп құлшынып. Сыйға тартам жоқ болса, егіп өзім гүл шыбық. Ғарыш қару қоймаға, айналар деп ойлама. Соғыс емес жұлдызда, болады тек той ғана. Тілегіміз бейбіт күн тақырыбында сурет сал. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Түсінбеген жерлеріңіз болса комментарийға жазуды ұмытпаңыздар. Келесі сабақта кездескенше.